Саламатсыздар, макулметтүү студенттер. Бүгүнкү дарс сабагыбыздын такырыбы эксперттик жөн экономикада колдонуу мисалдары. Жоспар боюнча караштырылатын сурактар. Биринчи. Экономика жана башкаруу саласындагы ахпараттык технологиялар. Экинчи. Экономикалык талдоодун эксперттик жүйөлөрүнүн эрекчиликтери. Үчүнчү. Кәсипорунун каржылык жагдайын талдоодун эксперттик жүйөсү. Экономика және басқару саласындағы ақпараттық технологиялар бір-бірімен тығыз байланысты. Өйткені барлық дерлік экономикалық процестер басқару тұжырымдамасына түседі, сондықтан да таза басқару немесе экономикалық болып табылатын кез келген ақпараттық технологияны бөліп көрсету қиын және көбінесе олар бір тұтас болып саналады. Бұл ретте экономика және басқару саласындағы ақпараттық технологияларды басқару объектісінің нарықтық параметрлерін оңтайландыру мақсатында шешімдер қабылдау үшін шашыраңқы бастапқы деректерді сенімді жедел ақпаратқа қайта өңдеу әдістерінің кешені ретінде сипаттауға болады. Басқару объектісі тұтастай алғанда кәсіпорында жеке технологиялық немесе ұйымдастырушылық процесс болуы мүмкін. Ақпараттық технологиялар технологиялардың басқа түрлерінің атап айтқанда өндірістік, ұйымдастырушылық немесе әлеуметтік функционалдық компоненттері бола отырып, олардың зияткерлік өзегі рөлін атқарады және олардың тиімділігін едәуір арттыруға мүмкіндік береді. Басқару мен экономикадағы ақпараттық технологиялардың нақты көрінісі ақпараттық жүйелер болып табылады, яғни компания немесе ірі кәсіпорын деңгейінде жұмыс істейтін құжатталған ақпарат пен ақпараттық технологиялардың реттелген жиынтығы. Дәстүрлі ақпараттық жүйелердің жалпы кемшіліктері бұл пән саласындағы өзгерістерге және пайдаланушылардың ақпараттық қажеттіліктеріне нашар бейімделу. Менеджерлер үнемі айналысатын нашар формализацияланған міндеттерді шеше алмау. Аталған кемшіліктер интеллектуалды ақпараттық жүйелерде жойылады. Бағдарламаның құрылымын талдау операциялық білім бағдарламасынан әртүрлі міндеттер үшін ортақ білім бірліктерін декларативті түрде сақтайтын білім базасы деп аталатын бағдарламаға бөлу мүмкіндігін көрсетеді. Бұл ретте басқарушы құрылым міндеттердің нақты қойылуына байланысты білім бірліктерін орындалатын тізбектерге байланыстыратын міндеттерді шешудің әмбебап тетігінің сипатын алады. Мұндай ақпараттық жүйелер білімді өңдеуге негізделген жүйелерге айналады. Есептерді шешудің алгоритмдерін құруға бағытталған интеллектуалды ақпараттық жүйелер үшін келесі белгілерден дамыған коммуникативті қабілеттер, күрделі нашар формалданған міндеттерді шеше білу және соңғысы өзін өзі оқыту мүмкіндігі. Қазіргі уақытта жасанды интеллект саласындағы жетістіктер ақпараттық жүйелерді әзірлеу сатысында тұр. Жасанды интеллект ол бүкіл жүйе жұмыс істейтін информатика саласы. Ол ойлауға, сондай көруге, естуге, сөйлеуге және сезінуге мүмкіндік береді. Мысалы, компьютерлердің нақты интерфейстерін әзірлеуді қамтитын AI жобалары өнеркәсіптік роботтардың дамуын және ақылды бағдарламалық қамтамасыз етуді жеделдетті. Оған басты себеп серпін адамның ақыл парасаты мен ақыл ой оқыту және басқа да мәселелерді шешу үшін қарапайым компьютер функцияларын таныту. Экономикалық талдаудың эксперттік жүйесінің архитектурасы көбіне талдаудың мақсаттары мен тереңдігіне байланысты сыртқы немесе ішкі болып бөлінеді. Кәсіпорында сыртқы талдаудың мақсаты кәсіпорынның жалпы жағдайын анықтау, яғни сыртқы ұйымдардың онымен тиімді өзара әрекеттесу мүмкіндіктерін анықтау тұрғысынан оның экономикалық жағдайын түсіндіру. Мұндай талдаумен банктер несие беру кезінде инвесторлар өз капиталын орналастыру кезінде серіктес фирмалар сатып алу немесе мердігерлік қызметті жүзеге асыру кезінде айналысады. Кәсіпорынның көптеген экономикалық көрсеткіштерін біріктіретін сыртқы талдаудың ең дәлелденген әдісі бұл кәсіпорынның қаржылық жағдайын жоғары интегралды бағалауды құрайтын рейтингтік әдіс. Сыртқы талдаудың сараптамалық жүйесінің мысалы Event кәсіпорынның несиелік қабілетін бағалау жүйесі.
мында несиелік қабілеттіліктің жалпы бағасы жеке факторлардың жалпы бағалаудағы маңыздылығын ескере отырып жинақталған. Ішкі экономикалық талдау кәсіпорынның тиімділігін арттыру бағыттарын іздеумен сипатталады, яғни қиындықтарды диагностикалау және оларды жою бойынша ұсыныстарды анықтау. Диагностика жоғарыдан төменге дәйекті дұрау әдісіне немесе проблема кез келген деңгейде қандай да бір ішкі проблема орын алатыны анық болғанға дейін біртіндеп ішкі мәселелерге бөлінген кезде бүтін бөлік бөлуге негізделген. Сараптамалық жүйелерді құруда ыдырау әдісін қолдаудың мысалы Phoenix ішкі қаржылық талдау жүйесі. Phoenix ішкі қаржылық талдаудың эксперттік жүйесі қолданылған жағдайда сараптама енгізілген қаржылық есептілік деректерінің негізінде автоматты түрде жүзеге асырылады. Сонымен қатар қаржылық көрсеткіштерді талдау көрсеткіштердің өзара байланысы ағашына сәйкес жоғарыдан төменге және солдан оңға принципі бойынша дәйекті түрде жүзеге асырылады. Белгілі бір қиындық анықталған жағдайда сараптамалық жүйенің диалогтық жұмыс режимі қосылуы мүмкін. Онда жүйе пайдаланушыдан белгілі бір процестерді сапалы бағалау үшін дәйекті түрде жауап алады. Ал сұрақтар алдыңғы жауаптарға байланысты тәртіппен қойылады. Кәсіпорынның қаржылық талдауының сараптамалық жүйесінің функцияларына мыналар жатады. Бухгалтерлік есептіліктің дұрыс жасалуын енгізу және тексеру, кәсіпорынның қаржылық жағдайын талдау, және үшінші кәсіпорынның қаржы шаруашылық қызметінің нәтижелерін талдау және ресурстарды пайдалану тиімділігін диагностикалау. Бухгалтерлік есепті енгізу және тексеру барысында кәсіпорын балансының әртүрлі баптарының қаржылық нәтижелер және оларды пайдалану туралы есептің осы есепке анықтаманың және балансқа қосымшалардың тәуелділігіне логикалық бақылау жүзеге асырылады. Бұл жағдайда логикалық бақылау ережелері ыдырау әдісіне сәйкес дәйекті түрде орындалады. Кәсіпорынның қаржылық жағдайын талдау кәсіпорынның төлем қабілеттілігі мен қаржылық тұрақтылығын жан жақты рейтингтік және классификациялы бағалауды қамтиды. Қаржы шаруашылық қызмет нәтижелерін талдау капиталдың рентабельділігі мен айналымдылығының маңызды көрсеткіштерін бағалауды көздейді. Ресурстарды пайдалану тиімділігін диагностикалау негізгі және айналым қаражатын пайдаланудағы ауытқуларды нормативтік мәндерден іздеуге содан кейін талдаудың ыдырауына дейін азаяды. Эксперттік жүйенің білім базасының құрылымына жүзеге асырылатын кәсіпорынның қаржылық жағдайын талдау процесінде әртүрлі көрсеткіштерді бағалаудың жалпы схемасы қаржылық талдаудың мақсаттарын қаржылық көрсеткіштердің мәндерімен байланыстыратын мақсаттар ағашы түрінде ұсынылған. Осы эксперттік жүйені толықтай қарастырайық. Кәсіпорынның қаржылық жағдайын бағалау келесілердің бірі болуы мүмкін: өте жақсы, яғни оңтайлы, бірақ сирек кездесетін нәтиже, мүлдем тұрақты қаржылық жағдай, барлық көрсеткіштер қалыпты шектеулерді қанағаттандырады. Қызметтің алдыңғы кезеңдерімен салыстырғанда қаржылық жағдайдың нашарлауы байқалмады. Жақсы, қалыпты қаржылық жағдай, жиі кездесетін нәтиже, көрсеткіштердің көпшілігі қалыпты мәндерге сәйкес келеді. Бұл жағдай кәсіпорынның төлем қабілеттілігіне кепілдік береді. Қанағаттанарлық жиі кездесетін нәтиже, көрсеткіштердің көпшілігі қалыпты мәндерді қанағаттандырады немесе шамалы ауытқулар орын алады. Қаржылық жағдайдың нашарлау үрдісі байқалуы мүмкін. Қаржылық тұрақтылық қанағаттанарлықсыз. Рұқсат етілген шектерде көрсеткіштердің көпшілігі қалыпты мәндерді қанағаттандырмайды. Алайда қаржылық жағдайдың жалпы нашарлау үрдісі байқалмаған жекелеген көрсеткіштер бойынша жекелеген елеусіз нашарлау ғана болынған жағдайдың біртіндеп жақсаруы мүмкін. Дағдарыстық банкроттық шегіндегі кәсіпорын теңгерім мүлдем өтімсіз, қаржылық көрсеткіштер қалыпты мәндерді қанағаттандырмайды, кәсіпорынды санациялау бойынша дереу шаралар қажет. Сараптама жүргізу кезінде кәсіпорынның қаржылық жағдайына әсер ететін бірқатар факторларды ескеру керек. Міндеттемелердің деңгейі мен құрамы, меншікті қаражаттың деңгейі мен құрамы, кәсіпорынның жалпы даму үрдісі, кәсіпорынның қызмет түрінің ерекшеліктері және жалпы экономикалық факторлар. Қорыта келетін болсақ, сыртқы экономикалық талдауды кәсіпорын үшін сыртқы субъекттер жүргізеді.
Олар инвесторлар, кредиторлар, серіктестер, жеткізушілер, аудиторлар, салық және кеден қызметкерлері, сақтандыру ұйымдары және тағы басқа сыртқы талдау үшін түсіндірме эксперттік жүйелер қолданылады. Қызметтің тиімділігін арттыру жолдарын анықтау үшін кәсіпорын ішінде ішкі экономикалық талдау жүргізіледі. Ішкі талдау үшін диагностикалық эксперттік жүйелерді қолданады. Деректерді түсіндіру үшін рейтингтік немесе жіктеуістер қолданылады. Жағдайды бағалау белгілері неғұрлым көп болса, жіктеуіст тәдісімен салыстырғанда рейтинг тәдісі оғырлым қолайлы болып саналады. Назарларыңызға рахмет.